Үлкен трассалардың бойында мал қағу оқиғасы көбейген. Әсіресе түн мезгілінде үй жануарларының жолға шығып кетуі салдарынан авариялық жағдайлар жиі орын алуда. Мәселен, өткен жылы 53 мал қағу дерегі тіркеліп, 2 адам қаза тапса, жыл басынан бері 24 оқиға орын алып үлгерді. Мұның алдын алудың бір жолы төрт түлікке жарық шағылыстыратын алқа орнату, дейді тәртіп сақшылары. Малдардың қатысуымен жол көлік оқиғалары көптеп кездесуде. Қазіргі таңда осы біздің ұсынып отқан неміздің арқасында мал қағу деректері күрт азайып жатыр. Бұл іс-шара әлде де өз жалғасын табады. Негізі барлығына тағылады. Алғашқы сәтте бізде республикалық маңызы бар ауылды округтерге бірінші ұсыныс беріп, сол округтер тағылды. Тәртіп сақшылары рейдке шығып, тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізуде. Нәтижесінде бүгінге дейін 4000-нан астам үй жануарына арнайы алқа тағылды. Біздің елді мекен мынау үлкен тас жолдың бойында кейде малымыз беймезгіл уақытта өтетінде, соған байланысты мынау облыс әкімінің ұсынысымен және де ауыл әкімі Мамат Кәжденбектің ұсынысымен біз жеке малымызға түнде шағылысатын бойтыма тақтық. Мен өзім бес басыма тақтым. Ол нәтижелі. Мал қағу деректері әсіресе түн мезгілінде жиі орын алады. Себебі жүргізуші жолға шыққан жануарды байқамай қалады. Ал жарық шағылыстыратын алқа алыстан көрініп, қауіпсіздіктің алдын алуға үлкен сеп болмақ. Әкімден Жылтаев, Төреған Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.